КВН-ге дайындық, дубль 1. Армысыздар, құрметті көрермендер! Бес арықтың жаны жайсан жігіттері мен қыздары. Бүгінгі ұйымдастырып отқан менің туған күніме концертке қош келдіңіздер. Ойбай, концерт, туған күні. Қайттан, қайттан, дубль 2 түсірші, дубль 2 түсірші. КВН-ге дайындық, дубль 2. Армысыздар, құрметті көрермендер! Бүгінгі біздің жігіттер сабақтан да, барлығын да қойып, тек қана қызу дайындықта болып жатыр. Сонымен, біздің балдардың қызу дайындығын тамашалаңыздар. Бір минутқа уақыт жоқ. Ана жақта отыр. Армысыздар, құрметті көрермендер, міне, біздің жігіттердің дайындығы. Ей, жігіттер, ей, бұлар не? А, жер табан, жер табан. Ей, жігіттер, ей, ей, жігіттер, ей, тастаңдар, ей. Қорытсай. Ей, Қанат, сен осы, сен тасташы. Шалдар. Ей, шалдар емес. Шалдар. Ей, шалдар емес. Шалдар. Е, қарызға берем, берші. Қанат, қой, демал. Мә, Қанат, қой. мә. Ей, жігіттер, ей, ей, жігіттер, тастан, қой. Ей, шалдарға қарсы бүгін біз Ой, күзер қалды ғой, күзер. Шалдарға қарсы ойын керек. Иә. Шалдар балдарға. Иә. Ей, ей, Нұрислам қайда? Нұрислам қайда? Ассалаумағалейкум. Ей, Нұрислам, е, бүгін Ha, шалдарға қарсы кіммен ойнаймыз? ойнаймыз, ойнаймыз. Ойнамаймын. Ей, на. Қыз ойнамаймын. Қыз көрінсе ойнамаймын. Кімнің рөлі? Қыздың рөлін. Қыздың, ей, Нұрислам. Ей, жарайды, маған қыздың рөлін ойнамай жіберген. Ей, Нұрислам, ей. Бүгін ойнау керек болып тұр. Ойнай салшы. Қыздың рөлі бар ма? Қыздың рөлі бар. Ойнамаймын. Сен Ой, мынау қыздың рөлі. Қыздың рөлі емес маған. А, жарайды, ал. Ойнамасаң, ойнамай ақ қой. Бар, ана жаққа бар, отыр. Сен біздің дайындықты көр. Бар, бар, бар. Құрметті көрермендер, біздің топқа, яғни жаңадан бір қыз келген болатын. Яғни ол қыздың есімі деп, Нұрислам ойнамайды ғой біз айтпақшы. Е, не істейміз енді? А, не істейміз енді, жігіттер? Е, жігіттер, мен ойнамаймын. Қыздың рөлі ойнамаймын. Ойнайсың ба? Қыздың рөлі болмаса болды, иә? Е, маған күремен шапалақ болса болады. Күремен шапалақ қайда? Кәні. Құрметті көрермендер, шапалақтарыңыз Нұрисламды көргілеріңіз келсе.